Ұлы қала баласы. Үйге барып, мына футболканы киіп ап, доқиды сеуіп ап, шайдан жіберейін деп тұрмыз ғой негізінде, иә? Турист шай деген бар, Айдар шай шығарды, иә? Одан кейін Димаш та шай шығарыпты. Неге именно шай? Кофе шығарса керек пе? Төреғали көрерменді тағы бір рет таңғалдырмақ. Бұл жолы Ұлы дала байыбегі Алматы Гонконг. Әсемеуін тәтті бұйымсың, көңіліме түрлі ой салған, дәріме фасолі сиімсің. Оны жақсы көреді қазақ жұрты. Төреғали! Төреғали! Негізі мына базарлықтарына қараған кезде аяз ата деген дұрыс еді негізінде. Интрига қалып тұр негізінде Төреғали бар. Неге екі пакетпен шықтыңыз? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, мүбәрәк болған, қуанышты болған жүздеріңіз. Тағы да қызықтаймыз хабар арнасынан көргеніме шын жүректен қуаныштымын. Есен сау барсыздар ма? Негізі байқасаң интриганы соңына дейін сақтап тұрды. Онда интриганы ары қарай жасыл диванда жалғастырайық. Кеттік бұл жүрістерізі. Қызық мәкеменен екенен бірге өте қызық. Қызық мәкеменен екенен бірге өте қызық. Рахмет, музыка! Қош келіңіздер, қызықтаймыз бағдарламасына. Қызықтаймыз бағдарламасының жаңа жүргізушісі Төреғали. Осы қызықтаймызға келсем, өзім нағашыларым ауылына кейінде болымды. Жиен, қош келдің. Қағажан, ал, енді құрғолға бата жүрмейді дегендей, маған... Тұрайық барлығымыз, е? Үнемі қызықтаймызға келген кезде мен тосын сыйларды көрем. Көңілім көкке көтеріліп кететін кездер осы қызықтаймызда көп болады. Сондықтан да мен де бір қолымнан келгенше көңілдеріңіз көтерейін деп ойладым. Сыйлық деген жүрекке махаббат орнатады дейді ғой. Кеше өткен туғаныңыз құтты болсын. Рахмет үлкен! Сіздің келіп жатқан туғаныңыз құтты болсын. Кәрі. Кімнің размері қандай екен білмеймін, бірақ примерін осына келу керек. Менікі XS қой? 100% деп қояйын ба? 100% мақтадан жасалған деп мақтамай ақ қояйын. Бұл біткен жоқ, тағы бар ма? Бірдеңе. Бұл да доқи ма? Бұл... Ауылға да төре шай келді деп, ордасын талаяу сайлаған, сары самаурын аққыман кең дастарған жайнаған шайдың төресі төре шай. Бәрекелді! Браво! Тамаша! Браво! Қошеметтеріңіз! Керемет сыйлық. Аяз ата келіп тұр, төреш сәлем беріп тұр. Қошеметтеріңіз жалғастыра. Рахат болды, ереке. Үйге барып, мына футболканы киіп ап, доқиды сеуіп ап, шайдан жіберейін деп тұрмыз ғой негізінде. Бәрекелді достар, мінекей төреш деген шынында да менің ойымша ақырында брендке айналып жатыр. Айта кететін нәрсе мына шай. Байқап отырсаң, төке, қазір біздің әртістердің көбісі дәл осы шайменен алысып жүр. Төреш шай деген бар,
алғашында Айдар шай шығарды, иә? Одан кейін Димаш та шай шығарыпты. Неге именно шай? Білмеймін. Кофе шығарсалы көрге де. Мен білмеймін, неге шай екенін білмеймін, бірақ біздің қазақ шайға жақын ғой. Иә. Yeah. Атам жаудан қайтпаған, әжем шайдан қайтпаған дегендей. Бұл шайды жасап жатқан адамдар солардың естуім бойынша ең жоғарғы сұрыптағы таза кәдімгі кениялық шай деп айтады. Соны Қазақстанға сіздің атыңызбен кіргізсек деген ұсыныс болған. Оған енді бізде ешқандай қарсылық болған жоқ, себебі шын менде ішіп татып көрген адам бағасын беріп жатыр. Сыфыра мақтасаң сыфырғышта өтеді дегендей. Қазір келесі орындайтын әсем ән деп әншілер айтады. Өзі орындайтын болғасын әсем ән деп айтады. Соғысып, мықты шай деп өзім мақтамай қояйын. Үйге барып ішіп, жеңгелерімен бірге отырып, терлеген кезде бір көрерсіздер. Болды, міндетті түрде, міндетті түрде. Жалғастырайық. Негізінде Түкең жаңалықтары өте көп, жоспарлары өте көп. Былтыр біздің экрандарға өте танымал, көрерменнің көзайымына айналған керемет кино шықты. Ұлы дала комедиясы. Yeah. Биыл Төреғали көрерменді тағы бір рет таңғалдырмақ. Бұл жолы Ұлы дала байвегі Алматы, Гонконг. Мә. Алла қаласа. Демек, аты айтып тұр, Алматыда жарты түсірілім Гонконг қаласында болады. Yeah, болған оқиға желісімен деп қазір сценарий жазылып жатыр. Сол авторлар, үйренген жау атыспаққа жақсы дегендей, сол режиссер, сол автор. Саид, иә? Yeah, бірнеше келісім сөз жасалды, келісім шарт жасалды деп айтсақ та болады. Алматы, Гонконг деген бір оқиға болған, ол оқиға болмаса да, бір ірі оқиғалардың біреуі болған. Со шынайы болған, өмірде болған өзіңмен болған оқиға ма? Иә, Алматы Гонконг деген самолет тоқтап тұрған кез болды ғой. А! Сол мен ғой десең. Негізі бәрі сен ғой. Бір келіншек лифтте босанып қалады дейді ғой. Скорыйлар келіп, сіздің ештеңе емес, өткенде бір әйел аялдамада босанып қалған десе, ол да мен дедім ғой деп айтамын. Бәрекелді. Енді ат айтып тұрғандай, бұл ұлы дала байвегі, кәдімгідей байвег жанрында болады, иә? Комедиялық, комедийный байвег. Экшн комедия. Иә, былайша айтқанда. Қалай болсын, қалай болсын? Мен енді білмеймін, сен енді мен үшін бір жаңалық болушы еді. Егер сен сол жерде кәдімгідей андай байвой постановкалар, төбелестер жасасаң, атысып жатсаң, мен үшін шок болатын еді да, таңғалдыратын еді негізінде. Сондай дүниелер бола ма? Алла қаласа. Алла қаласа сіз шок боласыз. Құдай қаласа. Күтейік. Барлығымыз сеніміз, сенеміз. Ал мінекей мына негізі шетелде түрлі франшизалар бар ғой, мысалы Мстители бар, Железный человек бар, дамытып жатады. Кәдімгідей өзінің бір әлемі бар, иә? Сонда менің түсінігімше ары қарай бұл Marvel сияқты кеңейін деп жатыр да. Ұлы дала байевигі, ұлы дала комедиясы, ары қарай ұлы дала ужасы бола ма? Ұлы дала фантастикасы бола ма? Ұлы дала мелодрамасы? Қандай? Одан кейінгі жоспарлар бар ма? Мен білмейдігім, шынымды айтсам. Ойлап көрмеппін. Ұлы дала мультфильмі деген болмайды. Ұлы дала мультфильмі, керемет деп ойлаймын. Балаларға арналған, иә? Жобалап қашан шығайын деп жатыр? Түсірілім қашан? Сценарий жазылып жатыр. Дайындық үстіндеміз. Қалай аяқталады, солай түсірілімге деген дайындық бастаймыз, Алла қаласа. Бәрекелді. Ендеше құрметті достар, жуырда Төреғалидан тағы бір кино бомба десек те болады. Кино хит. Хитмейкерден кино хит. Қош келдіңіз, достар. Негізі Төке, былай қарап отырсақ, әндеріңе қарасақ, сараптай отыра, сенің қай жерде болғаныңды байқауға болады. Қай елде болғаныңды байқауға болады. Yeah. Мысалы, Кавказ қыз. Жобалап Чечняда болған жарсың, е? Кавказда болдың. Қырғыз қыз. Олым белгілі, Қырғызстанда болып қайттың. Қараторы қыз. Қайда? Африка ма?
Қазақстанда да бар ғой қара торы қыздар. А, бір түрлі қыз. Таиланд, Гонконг. Қазақстанда да бар ғой. Тәтті қыз, Франция, ретро қыз. Қазақстан, Қазақстан, Қазақстан. Барлығы Қазақстан, ә, қошеметтеріңіз. Ал тағы да шыққан керемет әніңіз бар, Тақия дейтін, ә? Тақия әні хит болып жатыр, бірақ оның, мысалы, қазіргі таңда түрлі фит дейді ғой, мысалы, басқа әншілермен қосылып, айтып жатады. Дәл осы әнді егер басқа әншілермен қосылып айтса, қалай болады екен? Тыңдап көреміз бе? Көрейік. Тақия әні, кәні кеттік. Жоғалар бір күн жоғалар, мен сыйға тартқан. Тақия, осылай. Қалай бар ол жаса? Қалай? Мүмкін, мүмкін. Келесің көрейік қана. Сондағы әрін жанның айтқан сөзің. Тақия, тақия, тақия. Келесі. Жак. Келесі. Я рисую на асфальте белым мелом слово. Мына варианттар қалай? Өте жақсы. Негізі ресей әншілерімен, шетел әншілерімен бірге ән жазу ойда жоқ па? Болады, орайы келсе, неге жазбасқа? Мына варианттар жаман емес сияқты негізінде, көруге болады. Келесің көрейік қана. Ах, көйлек қара. Тамаша, қошеметтеріңіз. Мінекі осындай варианттар бар. Қайсысы ұнады өзіңе? Жоғалар бір күн жоғалар, мен сыйға тартқан тақи, тақи, тақия деген күштігі. Бәрекелді, қошеметтеріңіз, достар! Негізі, Төреғали, біздің білуімізше, сенің сахнада жүргеніңе айтыстан бастап, жоғалап 10 жыл болып қалды, ә? Айтыстан бастағанда 10 жыл болды. 10 жыл. Енді кейбір адамдар сахнада 1 жыл жүріп кәдімгідей, есеп беру концерттерін беріп жатады. 10 жыл болып қапты ғой деген. Ондай ой жоқ па? Ресми түрде 17 жастан бастап республикалық айтысқа Жүрсін ағамыздың айтысына қатысты есептегенде, биыл 27-ге келем. Сонда сахнада жүргеніме 10 жыл болады дегені. Жоқ деп енді оған жаңа дауласатын адамдар болса, жарайды 18 жастан деп ала салып отыр. Сонымен 28 бен екеуінің арасы қалай болғанда да атқан оқтай, шапқан аттай зымырап 10 жыл өтіп кетіпті ғой. Сахнада жүргенімізге 10 жыл болыпты. Оны белгілеу керек қой бір. Атап өту керек қой. Жаңағы біздің айтып отырған Алла қаласа түсірейін деп отырған Ұлы Дала Байбегі Алматы Гонконг деген фильм сол мерейтойдың аясында. Яғни бірінші сахнада жүргенімізге 10 жыл деген есеп беру шығармашылық концерт берсек, мерекелік концерт. Кітап шығарсам деген ойым бар. Қандай кітап? Төреш деген десең. Ұлы Дала кітабы? Мүмкін. Мен енді осы уақытқа дейін елдің көз алдында өсіп келе жатырмын ғой. Елдің бәрі мен туралы бәрін барлығының хабардар, ел халықтың көз алдында өсіп келе жатқаннан кейін бірақ көп жағдайлар, мен басыма келген көп сындар, көп нүктемен және жұмбақтау болып жауапсыз қалып кететін кездер көп қой. Одан кейін сұхбатқа келген кезде де ашылып адам өзіне де айтпайтын сырлар болады. Соның барлығын ойладым, мүмкін осының барлығын бір кітапқа жазсам, кітап қылып жазсам, біреу керек адам оқитын шығар, керек емесі өзіме қалар, бірақ өзімізден кейін өсіп келе жатқан өскелең жастарға оқулық болсын деп. Демек, Төрештің
оқырманы бар және де төрештің айтары бар ең бастысы. Оқырманы. Мүмкін айтыстағы шумақтар кіргізеріміз ішіне. Дегенмен бұның барлығы сол сахнада 10 жыл деген мерекелік кештің аясында концерт, кітап болсын, фильм болсын, бұның барлығы сол 10 жылдыққа өз-өзіме деп айтамын ғой, өзімнің атымнан өз жұртыма тарту деп қабылдаларсыздар бұйырса. Тамаша. Бәрекелді достар. Тағы айта кететін нәрсе, енді ұлы дала баласы. Біздің Төреш кәдімгі қарапайым қазақтың топырақ қауына өскен қара домалақ баласы, иә? Ал елестетіп көрейікші, Төреғали қалада өссе қалай болар еді? Қалай ойлайсың? Таза қалада, Алматыда, асфальт Төреғали болса. Городской. Анау, пижама киіп ұйықтайтын ба? Йогурт жеп жататын ба? Иә. Түнде душқа түсетін. Тоғызда ұйықтап қалатын ба? Мультфильм көріп жатып, білмеймін. Ондай бала болып көрмедік қой. Мен өзім Төретамда, Байқоңырда, қалада өссем де, бәрібір дала ғой, біздің қала дала болды ғой. Бірақ осы Алматыға оқуға келген кезде көрді қаланың балдарын. Сол кезде ойлайтын, ең жанашырларыма ертең отау құрып үйленіп, қызды ұлды болып жатсам, соң барлығын негізі ауылда өсірген жақсы екен ғой деген бір тұжырымға келдім. Енді қаладағы Төреғалиді білмеймін. Мен қалада өскен болғанда бұл жерде отырмас па едім, кім біледі. Түге, ендеше пысықтаймыз бағдарламасы ғой, шағын фантазияға орын берейік. Егер Төреғали далада емес, қалада өссе, не болады екен? Дәл қазір сахнада эксклюзив эксперимент. Ұлы дала баласы емес, ұлы қала баласы. Дәл қазір сахнада. Көрейік. Көреміз бе? Сонымен құрметті достар, ұлы дала эксперименті дәл қазір сахнада алғашқы рет. Фантазия десек те болады, егер Төреғали далада емес, қалада өссе. Сонымен құрметті достар, қарсы алыңыздар. Ұлы қала баласы. Ұлы қала баласы. Уайкум ассалам, жалпы жағдай қалай, бро. MC Тіті болам. MC Тіті, Тамаша. Қуаныштымыз бізге дәл қазір, дәл осы көрермендерге қандай өзіңіздің өнеріңізді сыйлайсыз? Өзім жүрегімнен шыққан әндерімді паш етемін. Рэпчик па? Аха, құрметті достар. Дәл қазір. Бастаймыз ба ендеше? Не қарап тұрсыңдар енді? Йо-йо-йо-йо! Құрметті достар, дауыстар естілмейді. Дәл қазір сахнада MC ТТТ. Кеттік! Қошеметің естілмейді, халқым қайда? Жарқындай ма, салқындай ма? Оны жақсы көреді қазақ жұрты. Та-та-та, ұлы қапасы. Сендерге үзенін әнін адайды қарашы. Сұлуға арнадым бір зұлымының. Кейіпкері кім шыңын менен. Ән жырымның ырғағы сәйкес келеді. Жүрегім бір зілім менен. Шалқып көңіл шапты құйылсын. Әсеме өн тәтті бұйымсың, көңіліме түрлі ой салған, дәреме фасоль әсіймсің. Та-та-та, оны жақсы көреді қазақ жұрты. Та-та-та, ұлы қала баласы. Сендерге үзенім әнім ардайды қарашы. Жүрегімде қалды сөз неге, сіз қалдырды сол бір қыз неге.
үмітіңді маған іздеме, іздер болсаң менді іздеме. Өмірден жаным біз кеме, қосылмады біздің ізнеге. Жазда қыста көктем күзде де іздеме, іздеме, іздеме. Алло, алло, бұл кім? Кімді іздеді? Таныдың ба? Жұлдыз бе еді? Иә, сенің жұлдызыңның жанашпаған сырды іздедім. Кешіріңіз, кім едіңіз? Бір сұлудың тілегіміз әзір бойдақ, басымыз бос. Басымыз бос, е! Бос орынға гүл егіңіз. Басымыз бос, басымыз бос, басымыз бос. Ура! Браво! Тамаша! Браво! Түрге кәдімгідей образ әрекет ұнады ма кәді? Жандырды ма? Түрге қалай екен, негізі қаладан болсаң осындай болар медің? Рэпте де айтыс бар ма мысалы? Батыл деген, мүмкін сен батылға қатысар медің, ақыр соңында рэп айтып шығар медің? Енді рэпте айтыс бар шығар, бірақ айтыста рэп жоқ. Сондықтан білмеймін, Алла сақтасын бұндай өнерді. Ендеше құрметті достар, жалпы эксперимент ұнады ма өзіңе? Жақсы, жақсы. Халқыңа ұнаған сияқты қалай екен? Өзің айтпақшы, рэп айтсаң, біраз рэпер нансыз қалатын сияқты. Рэп айтсаң, жаңын жиіп айтасың дей. Сондықтан Төке деген мен, менің ойымша, ұлы қала баласы проектісі енді кішкене басқаша екені, көзге үйреншікті емес екені. Сондықтан өзіміздің сүйікті, өзімізге жақын ұлы дала баласы болып қала беріңіз. Дұрыс па? Ұлы дала баласы Төреғали, Төреғали, қызықтаймыз! Қызықтаймыз бағдарламасына, қош келдіңіз! Ұнады ма? Ұнаған болса, фук етіп лайк басыңыздар, фук етіп комментарий жазыңыздар, және де фук етіп каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал мен болсам, фук ете қалайын. Келесі кездескенше, фук. Сен әлі фук етпедің ба не? Кәні, кәні, фук. Давай.